жексенбіде. Құқық дегеніміздің өзі біздің бүкіл өміріміз. Өз құқығыңызды білесіз бе? Бір жағы айтамыз, заңгер көп дейміз. Екінші жағы заңды білетін адамдар аз дейміз. Құқықтық сауаттылық не үшін қажет? Адамның құқығы әлсіз болса, онда экономикада дамымайды. Ол үшін. Заңдарды талқылауға халықты шақыру керек. Заң жобасы ашық болу керек. Құпия емес. Серпіліс. Әрқайсымыз құқықтық сауаттылығымызды жоғарылатайық. Мұрат Әбеновпен бірге.